Cene İmam Nasafi rahimahullah da fa'amma al-a'malu fahiya tatazayyadu. Yende amal var koy. Bu imanga kirmeydi. Yende o yerde bir narsaga toxtalıp ketik. Mınau imanın rukunu. Yani imanın rukunu bir köz qarasta biriw, bir köz qarasta ikiw, bir köz qarasta üşiw. Endi qaraňyzlar, bunun biz ayırmaçılığına toxtalamız. İmanın rukunu, rukun degen ne? Yani sol närsenin negizgi tiregi. Tüsündiler mi? Mısalı, namazda kança rukun bar? Altaw. Sırtında altaw, içinde altaw. Sırtındaqsın şart deyt, içindeksin ne deyt? Rukun der deyt. Onsız namaz bolmaydı. Tüsündiler mi? Sol sekilde jañağı imanın da rukunu bar, ol bolmasa iman bolmaydı. Endi osıgan baylanıstı akida mamandar aytat, mutakallimdir. İman ol tasdiktan turat deyt. Yani senimden turat deyt. Adam Allah'dan kelgen närsege seniluu kerek bolgan närsene jüregimen kabıldau kerek. Osını iman deyip aytat. Екінші көзқарас, бұл имам Абу Ханифада да келеді, бұл имам Тахауиде де келеді, бұл жаңағы сол нәрсені имам Насафиде айтып жатыр. Иманның рукіні екеу дейді. Тастық және иқрар. Сен растау керексің жүрегіңмен, және не істеу керексің? Тіліңмен сол нәрсені мойындау керексіз. Иқрар деп атқан сол. Сонтан айтады, иманның екі рукіні бар дейді. İman ettim degen adam әуелі не істейді? Жүрегімен сену керек, сол нәрсені тілімен айту керек. Мына біреуге айтса, мен мұсылман болғым келеді, иман еткім келеді десе, біз айтамыз, жүрегімен сенесің және ашхаду алла илаха ва ашхаду анна мухаммадур расул. Бірақ асыл ол жүрек. Жана біз тіл ол кейде адамның мойнынан түседі. Оман укриха ва қалбуху мутмаиннун бил иман. А кім мәжбүрленсе küpürlük söz aytuğa, ol süytip küpürlük sözde aytıp koygan bolsa, bırak onun jüreği imanda turgan bolsa, onun imanı durus bop esepteled. Ha, misalı Peygamberimizin uaktısında Amr ibn Yasir'den atanasın Müslüman bolgan için kıynap öltürgenden kiyin jas bala korkup mestiydi, bul da küpürlük sözde aytıp koyadı. Кейін пайғамбарымыз не деді? Сенің жүрегің қандай халде болды дейді. Я Расулла, менің жүрегім ол сенеді ғой дегенде не деді? Алла Тағала айтты. Кім мәжбүрленсе, яғни мысалы біреуге қару тіреп, болмаса жаңағы әртүрлі бір жаңағыдай отбасын жаңағыдай бір кепілдікке алып, күпірлік сөзді айтқызатын болса, адам сол жағдайдан шығатын бос шығу үшін күпірлік сөзді айтып, бірақ жүрегімен күпірлік етпесе, ол адамның иманы дұрыс боп есептелінеді. Енді Аллах оны басымызға салмасын ол доң. Енді үшіншісі көз қарас бар. Үшінші көз қарас айтады. Амал, иман рукіні үшеу дейді. Яғни иман толық болу үшін бірінші көз қараста тастық жетеді. Екінші көз қараста иман толық болу үшін не істеу керек? Екі рукін болу керек. Жүрекпен растау керек, иланып, тілмен айту керек. Үшінші көз қараста үшеу. Ол растау керек. Тілмен айту керек және амал ету керек дейді. Яғни амал сол иманның көрінісі, сондықтан ол жаңағыдай намаз оқып жатқан болу керек, ораза ұстап жатқан болу керек, харам нәрседен тыйылып жатқан болу керек дейді. Бірақ бұл көзқарастығылар не деді? Егер адам жүрегімен растап, тілімен айтып, бірақ амал етпеген болса, ол адам діннен шықпайды. Яғни пасық күнәһар мұсылман. Ал енді харижит секілді ағымдар не деді? Иманның рукіні үшеу, растау, тілмен айту, жүрекпен амал ету. Егер тілмен айтып, жүрекпен растап, намаз ораза оқымаса, олардың түсінігінде ол адам кәпір болып есептелінеді. Ал Ахлус сунна уәл жамағаның көзқарасы бойынша амал етпеген адам ол діннен шықпайды.
Ya bilem namaz farz bırak kazır oku almayım bit. Ya oraza farz bilem kazır menin ıngayım kelmeydi dit. Dürüst pa? Yani ol adam musulman momun bolup esepteled. Bırak Allah'ın buyruğun orındamay jatkan için kim boladı? Pasık. Yani künä istep jürgen adam bolup tabılat. Sonta namazda okumaudun özü künä bolup esepteled. Al endi fa'ammal a'malu fahiya tatazayyadu. Al negizinde azayıp köbeyip turatın närse bul amal. Ha? Osu düysenbide misal oraza ustamadık. Bırak aldıngı düysenbide oraza ustadık. Bul bizdin imanımızga äsir etpeu kerek. Asılı iman ol la yazid ve la yanqus. Asılı iman ol azaymaydı köbeymeydi. Bizdin köz karasımızda. Yani Maturidi senim Abu Hanifa'nın köz karasında iman azayıp köbeyim. Ol kalay azayıp köbeyet deydi. Al amal azayıp köbeyet. Yendi amalda nege İmam Abu Hanifa mutakallimder akida mamandarı nege kırgızbedi imanın rükününe? Себеби дейді ол кейбір жағдайда адамның мойнынан түсет дейді. Оның мойнынан жаңағы амал түсетін болса, сонда одан иман түсті ме деп айтамыз ба дейді. Мысал қараңыздар. Кедей адамнан зекет түсе ме түспей ме? Зекет амал ма, амал емес пе? Амал. Онда ол адамнан амал түсіп тұр деп айтамыз ба? Жоқ. Үйткені амал иманға кірмейді. Егер ол иманға кіргенде кедейдің иманы дұрыс болмаған болар. Неге? Ол жаңағы зекет амалын істей алмайды. Мысалы, хайыз келген әйел адам не істейді? Намазды тоқтатады. Сонда оның иманы тоқтатты деп айтамыз ба? Жоқ. Сонтан иман амалға кірмейді. Ал амал имам Насафетат Нажмуддин азайып көбейіп тұрады. Уәл иману ла язиду ва ла янқус. Ал иман азайып көбеймейді. Енді қараңыздар. Мысалы, біз Алла бар деп сендік пе, сенген жоқпыз ба? Ха? Точно ма? 100% ба? 100%. Енді осы өзгере ме? Абу Ханифа айтады, бұның өзгеруі ла ютасауар, яғни ақылға қонымсыз. Мысал айтсақ, бұл бауырымыздікі 100%, бұл кісінікі 99%-ға түсті десек, не болады? Күпірлік болады. Ол сондықтан иманның азаюы, көбеюі деген нәрсе, ол ақылға қонымсыз нәрсе. Ал негізінде көбейіп азайып жатқан не? Ол амалдарымыз мысалы. Өткен аптада дүйсенбі ораза ұстадық, а бұл аптада ұстаған жоқпыз. Бірақ мысалы қарайық, бұл кісі өткен аптада дүйсенбі ораза ұстады. 100% сент бұл. Енді осы аптада ұстаған жоқ. Себеп іштеңе жоқ, ұстамады. Енді сол кісінікі жаңа құдайға сеніп тұрған 99-98-ге түсті дегенді білдіре ме? Жоқ, білдіре. Егер білдірсе, ол күпірлік болып табылады. Сондықтан иманым әлсіреп жүр дегенде амалдарым азайып кетті деген мағынаны білдіреді. Ал егер иманым әлсіреді деп сіз бар ғой, бағанағы 100%-ді 99-ға түсірсеңіз, Аллаху акбар. Ол күпірлік болып саналады. Сондықтан біздің амалымыздың көбейіп азаюы ол иманымызға қатысты емес. Түсіндіңіз ме? Өйткені ол иман, ол сенім кескінді. Құдай бар ма? Бар, бітті. Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам хатам соңғы пайғамбар болды, одан кейін пайғамбар келмейді. Болды. Ол азаймайды, ол көбеймейді. Әлде пайғамбардың соңғы пайғамбар екендігіне 100% емес, 95% ба сеніміңіз? Сонтан негізінде асылы иман азайып көбеймейді деген осы. А біреу айтады, мен былтыр күштедім мен. Биыл ондай жоқ десе мысал біреу. Мен былтыр иманым күштеді. Биыл иманым әлсіреп жүр десе, егер иманым әлсіреді деген кезде ол жаңа 100%-ді төмен түсірсе, ол Алла сақтасын күпірлік көресе. Ал енді былтырғыдай неге амал айтамай кеттіңіз? Ол жаңа егер сеніміңізге қатысты болмау керек. Ал сенімге қатысты болатын болса, ол не болады? Күпіле осымен шынымен де намаз, ораза ұстап, қиналып жүрміз, шынымен де қалай болар екен деп күмәндесеңіз, Алла сақтасын оны. Бірақ амал
İmanның рухына емес, бірақ иманды толықтырып тұрушы шарттардың бірі. Ә, мысалы, намаздың сыртындағы 6 шарт, 6 фарз, ішінде 6 фарз емес, ішіндегі 6 рукн. Бұл намаз емес. Бірақ не? Намазды толықтырып тұрушы дұрыс болуының шарттары болып табылады. Түсіндің бе? Шарттары болып табылады. Және оның себебі Алла Субхана тағала Құран-ı Кәрімде "Омә яғмал минас салихати мин закарин ау унса ва хуа муъминун." Ер болама, әйел болама, қандай бір жақсы амалдарды істейтін болса, міне сол иманның белгісі дейді. Шынымен де ол иманның белгісі, ол жаңағы, я шынымен Құдайға сенген болса, ақыретке сенген болса, ол не істеу керек? Ізгі амалдан көрініп, жаман амалдан тыйылған болу керек. Енді имам Насафи рахимахуллах келесі бір мәселені қозғайды. Бұл мәселе әл-иман уәл-ислам уахидун. Иман, ислам дегеніміз ол бір ұғымды береді дейді. Түсіндіңіз бе? Уәл иману уәл исламу вахидун. Иман да, ислам да ол бір ұғымды береді. Түсіндіңіздер ғой? Енді исламды бөліп қарайтын, иманды бөліп қарайтындар бар. Жоқ, біз айтамыз, иман ол ислам. Сөздік тұрғыдан бөлік болғанмен ол асылы ол бір нәрсе. Түсіндіңіздер ғой? Енді бұл жерде bir mesele var. İstisna fil iman degen. Endi bul bizdin Maturidi senim mektebinde misalı men kazır oturup bawrımızğa musulmansın ba, mominsın ba desem, bul kisi Maturidi bolğandıktan bu kisi aytat Allah'a şükür musulmanmın deyt. Bul bizde osılay aytılu kerek. Ал енді сіз имам Ашқари сеніміндегі өкілдерден сұрасаң, мысалы, сен мұсылмансың ба, момынсың ба десе, олар айтады, Алла қаласа момынмын, Алла қаласа мұсылманмын дейді. Түсіндіңіздер ғой? Енді осы арада екі мазхабтың, екеуі де Ахлус Сунна уәл Джамаа ғой, Матурди сенім мектебі, Ашағира сенім мектебінің арасында қайшылық пайда болды. Мысалы, сіз Ашқари адамнан сұрасаң, сен мұсылмансың ба десе, Алла қаласа мұсылманмын дейді. Ал енді сізбен біз Матуридиден сұрасаң, мысалы, дүйсенге мұсылмансың ба десе, алхамдулилла мұсылманмын дейді. Түсіндіңіздер ғой? Олардың олай деп айту себебі, біз я алхамдулилла мұсылманбыз дейміз қазіргі халімізбен. Сеніп тұрмыз ғой, әлде сенбей жүрсіз бе? А олар айтады, олар келешектегі ұғыммен Құдай қаласа мұсылманмын деп айтады. Мен қалай, қандай өлімде, қандай жағдайда жан тапсырам бір Аллаға аян, сондықтан Алла қаласа мұсылманмын деп айтады. Сондықтан бұл ханафилермен, матрудилермен, ашқариттердің арасында мынау қыз алу, қыз бермеу мәселесінде бір мәселе бар. Мысалы, кейбір айтады, датомна тіпті мынау масхабтардың сондай қатты ұстанғандығы сонда бір кезде ханафилер шафиғиден қыз алмау керек деген секілді ұғымға барған дейді. Олар сол асылында бұл нәрсені түсінбеген адамдар. Бұл негізі бұл мектептердің арасындағы айырмашылық осы иман мәселесіне кеп тұр. Ол қандай мәселе? Бір жігіт келді. Ә, мысалы, қарындасымызды сұрап. Ә, дүйсен келді мысалы. Ұстаз, мен қарындасыңызды алсам бола ма деп. Мен дүйсенге айтамын, мұсылмансың ба деймін. Дүйсен не дейді? Құдай қаласа мұсылманмын дейді. Егер ол қазіргі қалында өзінің мұсылман екендігін білмейтін болса, оған қыз бермейміз дегенді. Түсіндіңіздер ғой? Осы мәселеде шыққан бұл қыз алу, қыз алмау мәселесі. Егер ол өзінің қазіргі қалындағы мұсылман екендігін білмесе, ол қалай сонда дейді? Түсіндіңіздер ғой? Сондықтан негізінде олай негізінде оның айтып тұрғаны негізі ол мұсылман. Бірақ ақырымды Құдай біледі ғой деген мағананы білдіреді. Сондықтан бізден сен мұсылмансың ба десе, алхамдулилла мұсылманмын деп жауап беруіміз керек.
Түсіңіз бе? Бұл енді екі мектептің арасындағы жаңағы айырмашылық. Сонтан имам Насафи рахимахулла осы мәселені ескеріп былай дейді: "Уала ямбағи айякула ана мумин иншааллаху таала". Сонтан былай деп айту тиіс болмайды дейді. Былай деп айтпауымыз керек дейді. Қандай деп? Алла қаласа мұсылманмын деп. Алла қаласа мұсылманмын деген сөздің негізі астарына үңілсеңіз, әлі мұсылман бола қойған жоқпын деген ұғым шығуы мүмкін да. Енді әлі мұсылман бола қойған жоқпын деген адам қызыңды сұрап келсе не істейсің сен? Бірінші толық мұсылман болып кел дейсің ғой. Ә? Алдымен самурай болып кел, сосын сөйлесеміз десек дейміз. Уассағиду, енді бұл мәселені бұл мәселеде мынадай нәрсе бар. Біреу айтуы мүмкін, иә, мен мұсылманмын деп та. Бірақ ол күпірлік келтіріп өтуі мүмкін дүниеден. Біреу айтуы мүмкін, мен Алла қаласа мұсылманмын деуі мүмкін, бірақ ақырғы сәті жақсы болып, ол иман халде өтуі мүмкін да. Сондықтан Ашқариттер не деді? Біз ақырғы халіміздің қандай екенін білмейміз. Сондықтан Құдай қаласа деп айтамыз дейді. Ал біз қазіргі біліп тұрған халімізді, мұсылман екендігімізді білеміз. Сондықтан да жаңағыда мұсылманмын деп айтамыз дейді жаңағы. Ал кімнің қалай өтетін ол келешектің ісі деген секілді. Сондықтан біреу келешекке қалдырып тұратын болса, біреу келешектің үкімімен нетті. Сондықтан мынадай мәселе шығады. Бұл енді Ашқариттер соны Алла қаласа демей, я мұсылманмын дейсаса болмай ма деп ойлауымыз мүмкін ғой. Бірақ бұл Құдайдың құзырындағы нәрсе де, кімнің қандай халде өтетіні. Сондықтан бұл кісілер адамның жаңағы жауапты соңғы сәтке қалдырған. Бірақ біздің ғалымдар былай дейді. Енді оған дәлел бар. Алла субханаһу тағала Құран-ы Кәрімде: "Улайка хумул муъминуна хаққа". Ол иман келтіргендер шынайы момын, яғни иман келтірдің бе сен, момынсың деген дәлел. Бірақ енді мынадай мәселе қозғайды. Уассағиду қад яшқа, уашшақию қад ясғат. Уассағид, яғни әлхамдулла, мен мұсылманмын деп тұрған адам қад яшқа, күпірлік келтіруі мүмкін. Уашшақию, я мен сенің исламыңда шаруам жоқ деп тұрған адамның қадиясқа, әне мен момынмын деп дүние тапсыру ақиқат. Түсіндіңіз ме? Бірақ нәтижесіне келгенде біз қазір, я қазір мұсылман кім? Мысалы дүйсен айтым мұсылмансым, я алхамдулла мұсылманмын дейді. Бірақ мұсылманның қалы бақытсыз болуы мүмкін. Бақытсыз адам бақытты болмайды. Бақытты деп айтқан бұл жерде иманды адамның имансыз өтуі ықтимал, имансыз адамның иманда өтуі ықтимал нәрсе. Осы тұрғыдан алғанда Ашқариттер не істеген? Біз қазір жауап бермейміз, біз келешекке қалдырамыз дейді. Менің мұсылман боп өлмегім, сен сұрадың ғой мен, Матурди, сен сұрадың ғой мен мұсылмансың ба деп. Мен саған Алла қаласа деп білмін. Соңғы сәтімде мен саған жауап берем, болмаса соңғы халім саған не істейді, жауап қатады дейді. Қандай боп өлгендігім бе дейді. Түсіндің ме? Бірақ қорта келген кездегі әңгіменің төкірі: "Әл ағмалу бил хаватим", амалдар негізі соңымен өлшенеді. Сондықтан біз Құдайдан күдер түзбеуіміз керек. Біздің осы халіміз, осы күйі кетеді деуге дәлел жоқ, Алла сақтасын. Мысалы біз ойлауымыз, мен намазға келдім, енді до конца осылай деп. Бір Алла біледі. Сол үшін біз амал етуіміз керек. Сол үшін біз Алладан сұрауымыз керек. Алла, халімді өзгертпе. Алла, мені осы халден айырма. Сондықтан имандарыңды қорғаңдар, иманымызды қорғауымыз керек. Айырылып қалуымыз мүмкін бе? Мүмкін. Намаздан да, оразадан да, зекеттен де. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан: "Үмметімнің басына бір уақыт туады" деген. Мұсылман болып таң атырады дейді. Таңертең тұрды мұсылман, алхамдулла. Раббым Алла, дінім ислам, пайғамбарым Мұхаммед дейді. Күндіз анау интернет парақшаны қарап отырып, кешке не деген, кешке кәпір болып кеш батырады деген. Ал небір информацияны оқып алды да кешкілік күмәнмен жатты да. Мұсылман болып кеш батырып, кәпір болып таң атыратын уақыт болады деген.
Түнде жатқан кезде ассаламу алейкум, ассаламу алейкум деп Алла амандық берсе, ертең жолымыз Құдай қаласа деп ұйықтағаннан таңертең тұрса не дейді жаңа? Құдай да жоқ, Мұхаммед те жоқ деп оянатты. Ол таң қалудың қажеті жоқ ол мәселеге. Кеше өзің мұсылман деп жүрген ислам болын қарасаң, исламға тас атып атыр да. Кеше исламға тас атып жүрген адамның бүгін мұсылманды қорғап атқанын көресің. Бұл қияметтің белгісі. Сонтан имандағы адамның имансыз болуы мүмкін бе? Мүмкін нәрсе. Имансыз адамның иманға келуі мүмкін бе? Мүмкін нәрсе. Сонтан бұл нені білдіреді бізге? Біз Алладан күдер үзбеуіміз керек. Мың жерден намазқан болсаң да, мың жерден тақы болсаң да, я Раббым, мені ата. Неге біз әр намазды айтамыз? Әр намаздың әр ракатында İhdina sirat al mustaqim, ihdina sirat. Namaz bastağalı айтып келеміз, дұрыс па? Сен сиратул мустақимдасың, неге оны қайталай бересің? Құдай адастырмасын деген сөз. Сұрайы Алла мені адастыра көрмеді. Сұр сен намаз оқыдың, болды сен қорғалдың деген сөз емес. Бізді Алла қорғауға міндетті ме? Жоқ. Біз өзімізді қорғауымыз керек. Ha bir tanrısımın söylüyorsam айтады ғой жаңағы. Мен намаз оқыған дейді. Мен арабша мұғалім сәне Құраныңызды да оқимын дейді. Бірақ мен ақиқатты таптым, көзімді ашып, жаңағы Құдайдың жоғында атеистім деп айтқанбыз. Өзгерді ме? Өзгерді. Бұл мүмкін нәрселер. Ол ешқандай да қиындығы жоқ. Сондықтан адам не істеу керек? Күнәдан сақталу керек. Күнәдан сақтансаң, иманыңды сақтайсың. Ол ешқандай бір фантастика сену қиын нәрсе емес, оған көріп жүрміз оны. Адамның халінің өзгергенін көріп жүрміз. Сондықтан Алла бізді хидаяттан аймасын. Уаттағиру якуну аля сағадати ва шақавати. Өзгеріс бақыт жаңағы иманды болуда, немесе имансыз болуда болатыр. Енді бұл жерде айтады ғой, Müslüman adam dinsiz болуы мүмкін, dinsiz adam Müslüman болу. Негізінен бақытты, бақытсыз деген мәселе осы ғой. Яғни иман. İman болмай, сен қанша дүниенің жақсылығына жетсең де, сен бақытсыз болып есептелінесің. Сондықтан иманды адамның имансыз болуы, имансыз адамның иманы бұл хақ нәрсе. Енді мынадай сұрақ туындайды. Енді мен мысал айтсам, мына адамның Бәлен жыл иманда болатын Алла білді ғой. Кейін бұл адамның имансыз кететін Құдай білді ғой. Басында бұны иманды болады деп біліп тұрды. Кейін имансыз болып кетті деген мысалы. Сол кезде Алланың әлемі өзгерді ғой деуі мүмкін де біреулер. Яғни басында иманды деп біліп тұрды Алла ол адамды, кейін ол адамның халі өзгерген кезде оны жаңағы бақытсыз имансыз деп білді. Сонда мына жерде тұрған ілім өзгерді ғой деп айтатындар бар. Өзгеру Алланың ілімінде емес, өзгеру мына халде ғана. Соны айтып жатыр. Уаттағиру якуну аля сағадати ваша. Яғни имансыз имандықта ғана дейді ол Алланың. Дунал исхат уал ишқа. Бақытты қылу бақытсыз қылуда емес дейді. Ол иманға келгенмен оның соңында имансыз өтетінін Алла білген. Бұның имансыз болғанмен соңында иманға келетінін Алла білген. Бұл жерде Алланың ілімінде өзгеріс болмайды. Өзгеріс бақытсыз болуда, бақытты болуда ғана болады. Имансыз болуда, иманды болуда ғана болады. Ва хуа мин сифатиллахи тааля. Бақытты қылу, бақытсыз қылу бұл Алланың сифаты. Алланың сифаты ежелден басталса ол өзгермейді. Қалған нәрсенің бәрі өзгереді. Түсіндіңіздер ғой? Бұл негізі ақида болғаннан кейін сондай моменттер бар. Оны енді түсінуге тура келді. Уала тағайюра аля Аллахи тааля. Уала аля сифат. Аллада өзгеріс болмайды. Уала аля сифати Алланың сифаттарында да өзгеріс болмайды. Өзгеріс сіз бен бізде. Енді қараңыздар, ол қалай? Мысалы, мына иманды деп иманда мынау имансыз болып жүрдік. Бір уақытта екеуінің халі өзгерді. Де солай кетті дейді дүниеден. Анау иманды болып келді де имансыз болып кетті, мынау имансыз болып келді, иманды болып кетті. Енді біреу айтуы мүмкін, осы жерде Алланың ілімі өзгерді ғой деуі мүмкін де. Өйткені мынаған
басында бақытты болады деп жазды, мынаған бақытсыз болады деп жазған еді. Мынаның халі өзгерді, мына иманға келді, бұл бақытты болды, мынау бақытсыз болды. Яғни ананы бақытсыз дегенді өшірді де, мына бақытты дегенін сөндіріп, мынаны бақытсыз қылды, мынаны бақытсыз дегенін сөндіріп, бұны бақытты қылды дейміз. Бұл Алла өзгеру мына екеу бақытсыздық пен бақыттықты, имандық пен имансыздықта отыр. Ол Алланың бақытты қылуы мен бақытсыз қылуында емес. Сөздер ме? Үйткені Алланың ілімі ол өзгермейді. Біздің халіміз өзгереді. Алла білуші бізді. Мысалы, бізді қазір мешітте отырмыз, Алла біледі. Я, бұлар мешітте отыр. Осы адамдар бәріміз біліп отыр. Дүйсеннің, Олжасын, менің бауырымыз мешітте отырған біліп отыр. Қазір бәріміз мешіттен шықсақ, Алла Тағала біздің мешіттің сыртында тұр деп біледі. Бірақ Алланың ізінде өзгерді, біздің халіміз өзгеріс болды, болды. Алла біледі. Мысалы, қазір біз осы жерден шығып, қайда кетіп, қайда барып, не істейтініміз, Алла біліп тұр. Онда өзгеріс болмайды. Түсіндіңіздер ме? Осы мәселені. Сондықтан әу баста Алла Тағала бұның имансыз кететінін білді, мына қанша күпірлік жасап жүрсе де иманға келетінін білген. Түсіндіңіздер ғой? Сондықтан бұған сағадан жазды, бұған шақауаны жазды. Түсіндіңіздер ғой? А бұл сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Бір адам жәннаттың амалын істеп жүреді дейді. Оның соңғы амалы күнә болып тозаққа болады дейді. Бір адам тозақтың амалын істеп жүреді дейді. Оның соңғы амалы жақсы амал болып ол жәннатқа кіреді дейді. Біз білеміз, Алла біледі. Сондықтан Алла халімізді өзгертпесін деуіміз керек. Алладан сұрауымыз керек жалпы. Мешітке келген кезде де, үйге барғанда да бір уақытта сұрай, е Алла, менің халімді өзгертпеші. Мен осы иманды алшы. Сұрай бер, сұрай бер, сұрай бер. Ықтимал өйткені айырылып қалуың сенің. Еш қиын емес ол. И сені қорғауға Алла Тағала міндетті демес бізді қорғауға. Біз ойлаймыз ғой, мен намаз оқимын, бітті, Алла мені қорғау керек дейді. Бір тарауыққа кеп қасам, осыдан 5-6 жыл алдым. Бір адам сұрайды менен. Анау 4 рәкаттың арасында тәсбих айтылады ғой. Сол тәсбихта сұрағым бар дейді де, жаңа. Мен кейін қоясың. Тәсбих айтып айық тарауықтан. Кетіп қалса ұстай алмай, одан кейін жолығыңызға жолықпай қой салайын дедім. Жай қой сал менен. Ол жерде біз барған мешітте менің тарауықтың тәсбих 3 рет айтылады да. Енді уақыт бар ғой кішкене. Сосын қойыңыздар, айтады мен бұрын дұға қылғанда бәрі бірден қабыл болатын дейді. Қазір дұға қылым қабыл болмай жүр дейді. Сондықтан Аллаға деген сенім азайды, кейде сенгім келмейді дейді. Өйткені енді болса, естіп тұрса ол неге қабыл етпейді дейді. Көрдіңіз ба? Мейді мен Құдайға сенбесең, мына жерде неғып отырсың деймін да, мен тарауыққа кіріп отырмын, фарызды емес қой, мысалы былай қарап тұрсаң. Тозаққа кіргім келмейді дейді. Сосын айттым енді бауырым, кейін сөйлесек, сен ұзақ мәселе екен дедім де жаңағыдай. Көрдіңіз ба? Біз ойлаймыз, мен намаз оқыдым, бүкіл жамандықтан тыйылдым, бұл түсе береді деп ойлаймыз да. Қойымды қасқыр жемеу керек, қойыма қасқыр шаппау керек, қойым воротамның есігі жай құлыппен тұрса да ұры кірмеу керек деп ойлайтын. Өйткені мен намаз оқып жатырмын дейді да. Жоқ, сен құлып сау керексің оған. Камера қою керексің. Неге? Ол біздің ақидамыздың қателігі. Біз өлім, мен намаз оқығаннан Құдай мені қорғау. Сен миллиард жыл намаз оқысаң да Құдай сені қорғауға міндетті емес. Сондықтан анау машинаның есігін ашып кету, үйің есігін ашып қою ондай қойыңыздар. Құдай не дейді? Сақтансаң сақтаймын дейді. Сақтанбасаң қақтаймын дейді. Қақтайды тозақта сақтанбасаң. Сақтансаң сақтайды. Көрдіңіз ба? Сондықтан жаңағыдай біз ойлаймыз сөйтіп. Сөйтеді де кейбіреу не істейді? Намазын тастап кетеді. Е, мен намазға дейін жақсы еді дейді. Қалай намазға келдім? Саудам жүрмей қойды дейді. А ол ойлайды, мен намазға келсем саудам жүреді. Е, мынау екеуі тұр, мынау намазға, мынау бинамаз жаңа. Мынау саудасы жүріп жатады да, мынау ойлайды да, нағманың жүріп жатады деп жаңа. Мен намаз оқымаймын ба дейді да. Мәселе намазда емес, құрметті жамағат. Ол намаз сенің Құдайдың бұйырған әмірін орындаптың. Сен оны міндетсінуге қақың жоқ. А, сен жаңағы Ахмад ибн Ханбал секілді, Абу Ханифалар секілді, Абу Ханифа секілді, Рамазанда 60 Құранды 60 мәрте қатым қып тұрсаң, Ахмад ибн Ханбал секілді, күніне фарзын қоспағанда 100 рәкат нәпіл оқиды екен. Сонсын, әңгіме ол кісіден әңгіме. Соның өзіне Құдайға жалбарын өткен қолар жаңағы. Біз ана өзінің бір парыз қылған 5 уақыты бар, соны оқып үй сол кісі болып кеткенбіз ғой жаңағы. Нәғып бермейді дейді. Амыз айтады, мұсылмандарға ислам қақ болса, неге мұсылмандарға жәрдем бермейді дейді. Мұсылмандарға не үшін жәрдем беру? Намаз оқыған үшін ба? Бұл Құдайдың фарызы ғой, міндеттісің.
Ha sen misal, akin sen jumsasa sen akinnen bir narsa dämetpisin o ja. Aytpesin o maan bir dinge ber dep akin. E balam onu üytetinin bar, mindetsinetin bar, kömektespey koy deydi go, durus pa? Misal bala akin aytsa, balam bir su jetkizip tursan, su jetkizsan. Balam bir jan otun jetkizip tursan, otun jetkizsan. Balamna malga şöp salam jetkizip tursan, şü jetkizip tursan. Sen bir gün otsan da jan akin maan mindetti dep jan. Süt bardığında da hakem ağam bir kömeğiniz gerek bolup tursa, "Oy koy balam bar, şama joq" dese, sen renjisin de, "Qanşa kömektesip atım, kömekti nağa?" E sen mindettisin qoy sen, ol sağa mindetti emes qoy. Körün, biz Qudayğa mindet, ol bizge mindetti emes. Ütkeni bul älem bolmaganda Quday bolğa. Bizdin namazımızğa da kerek emes Qudayğa. Onın bär özimiz üçin. Namazın savabı kimge? Özimiz. Körün, sontan ol biz namazğa jığıldıq, oraza ustadıq, bärdi isimiz tındı degen söz emes. Hareket kılu gerek, amal etu gerek jañada. Oylap, jañada üyin ba, zaboruma kırktek ketti. Kamera koy. O men namazkan menin üyim ұрып түспей жоқ, ондай нәрсе жоқ ол. Ұрғайдан біле сен намазханның үйі екен. Жазып қойдым мандай намазханның үйі деп жазып. Намазханның үйі деп жазып қойсаң, қайта наоборот тез түсетін шығар. Ол намазхандар Құдайға сенеді, есігін ашып қояды деп. Наоборот құттақ қою керек. Ана ақшаны сейфке тығып қою керек. Aja maşinanın içinde bir bandı bir barsetkan tastak bit qalsa ma jan. Tipa namaz qansında jan da. Peşteler gelip qorqıp tur. Joq. Sidinan asına qoyup tur. Bol bolat deyim oğlum biz biz ilim bolmagandan keyin bärimiz de bolat oldu. Körsüz. Biz öylemiz Allah meni qorqıp qorqaw kerek. Joq sen neşin qorqaydı Allah taq. Sen Allah'a bir dengi istedin be? Bәлкім маған бірдеңе істесеңіз де мен енді бірдеңе істеуім мүмкін да жаңа бит өткен кеткен сайын бит қарап жүр жаңа мына қажекең үй аман ба екен деп біреу түсіп кетпесін деп енді үйткен ана маған көмектесе мен кішкене міндетсін тұрам ғой жаңа қой міндетім ғой енді көмектесейін деген сен а ол Құдай ешкімге міндетті емес ол үйткен ол Құдай ғой сен оқымайын десең де намаз а ер көзіңде қазір осы жерден бұны бүгін соңғы құптан намаз бұдан кейін келмеймін деп ренжіп кетіп қалса ешкім ештеңесі кетпейді Офи ирсалы русул енді пайғамбарларды жіберу. Офи ирсалы русули хикметун. Алла Тағаланың пайғамбарларды жіберу бұл хикмет. Алла міндет емес. Алла мысалы адамзатқа пайғамбар жіберу міндетті ме? Жоқ. Келді ғой. Я Алланың хикметі. Мейірімі. Жан ашыды жіберді. Енді не керек саған? Пайғамбар жіберді бізге. Бізге кітап түсірді. Енді сен басқа не керек енді саған? Біз өзіміз қорғануымыз керек. Өзіміз сақтануымыз керек. Сен намаз оқыдың. Болды сен күнәдан сақталды деген сөз емес. Күнә жасай бересің. Сақтасың. Сақтану керексің. Не істейді бұл құным менің деген секілді. وقد أرسل الله رسولا من البشر إلى البشر مبشرين الله تعالى адам жынысынан адамзатқа елшілер жіберді. Адам, Ибрахим, Исхақ, Яқуб, Худ, бәр пайғамбарлар. Муса, Иса, Мухаммед саллаллаху алейхи салату вассалам. Елшілер жіберді. Адам баласынан Mubashirine süyünşli uşun. Ne adamlar künadan tıyılsınlar. Allah'ın buyruğunu orındasınlar. Sendir de cennette cennettin Kudaydın sıyı kütüp dur deyip Allah Tağala çıverdi. Ve munziri nemesi ey adamlar Allah'a boyusun basanlar künas deytin bolsanlar sendir de ülken azap kütüp dur deyip eskirti uşun çıverdi. Yendi sonda eskirti çıverdi. Bu Allah mindet bolğandan keyin emes. Hikmeti danalığı. Бізге рахметі. Міндетті емес үйткен ол бізге елші жіберуге. Е сен нағып елші жібермейсің, біз бірдеңе істеуіміз керек. Жоқ, ондай міндетті емес ол. Уа мубайина лин-наси ма яхтажуна илайхи мин умури дунья ва-дин. Үйткені адамдарға дүние ақырет істеріндегі қажет болған нәрселерді баяндау үшін Алла Тағала жіберді. Үйткені неге жіберді? Үйткені адам баласының ақылы Барлығының жауабын шеш алмайды. Түсіндіңіздер ғой? Барлығының жауабын шеш алмайды. Сондық үйткені неге? Үйткені біздің ақылымыз орталық. Мысалы бізге айтса қазір. Құрметті Алладан хабар келсе, мысалы. Құрметті лабағата жамағаты. Мына өздеріңіз қазір ақылға салып,
Күнне 5 вақыт намаздың вақытын бекітіп аңдар десе. Қырылып қаламыз мына жерде. Мен таң намаз осы күн шыққанға дейін оқылсын, осылай қала берсін десе, дүйсен айтады, "Не үшін?" дейді. Енді Алла рұқсат берді, оны күн шыққанға дейміз, күн шыққаннан кейін оқитын қылайық дейді. Ол жекең тұрады, айтады, "Мен дүйсенге қосыламын" дейді. Ол екен айтады, "Мен жерден дірекең айтып атты ғой енді, күн шыққанға дейін" деді ғой, "солай қалдыра бермейміз." Өйткен біздің еркімізге берсе, біз намаз уақытын бектамаймыз. Енді жарайды, онда таң намазынан кейін қылайық десек, дүйсен айтқандай ол жерге кеп, "Бауырымыз шығады, ұстаз, мен таң намазынан мен бірден жұмысқа кетем, маған таң намазына күн шыққанға дейін оқыған ыңғайлы" дейді. Осындай ақыл шеше алмайтын мәселелерді Алла Тағала таласқа сөз пайғамбар жіберіп, сол арқылы берген таң намазын күн шыққанша оқисың, бесінші бұлай асыр бұлай бекітіп қойған. Ал егер қазір осы 5 уақыт намаздың уақытын біздің еркімізге салсаш, дүйсен айтады, "Түгел жинап түнгі 12-де оқи салайық" дейді. Оқушысы да бар, студенттер де бар, ешқасын қинамай сөйтеді. Жұма намазын естейміз деп, "Давай воскресенье қойып алайық" дейді. Жұмада оқушылар бар, студенттер кейде сабақтан шыға алмай жатады. Қайтеміз оларды қинап? "Давай онда жұма воскресенье қоя салайық" дейді. Бітті. Көрдіңіз бе? А бірақ біреу воскресенье жұмыс істейді, айтады, біреу айтады, "Маған жұма ыңғайлы" дейді. Сондықтан Алла субхана тағала біздің ақылымыздың жауабын білмейтін нәрсенің барлығына шариғат қойғанда қалған нәрсені ақылымыздың еркіне берген. Әміз үйді қандай қып саласың? Ер көзіңде. Шариғат мынадай бір норма қойған жоқ. Мысалы дүйсекең бір этажды үйде тұрғысы келеді, мысалы 200 квадрат метр. Сіз жаңадай 100 квадраттан 2 этаж қып тұрғыңыз келеді. Тұра беріңіз, рұқсат шариғатта. Ал ақылымыз шеше алмайтын нәрсені не істеді? Шегелеп кетті, мирас мәселесі. Және құлшылықтардың уақыты. Ya Ramazan ne istiyemiz dese, onu bitip 10 günden tuda suda jılışta bermey, bir vaqtqa qoyunda qıstı günü yanvardın kezine deyitin edik. Tangerten saat 8'de ауыз жабасың, кешкі 5'de ауыз жасын. Ықтимал мықтимал ғой ақылға салсақ. Көрдіңіздер ме? Осы сондай нәрсе. Сондықтан ол нәрсе біздің ақылымыз шеше алмайтын нәрсенің бәрін жауабын Алла Тағала қойды да, қалған нәрсені біздің еркімізге қойды. Мысалы қандай жұмыс істейік? Ерік, халал, адал болса болды. Міне болды. Не екісі келеді қажекен? Картоп па, пияз ба, қияр ма? Ер көзін ексін. Не өсет, пайдалансын. Біреу жылқы өсет, біреу қой өсет, біреу жаңа егіспен айналса, біреу алма бағымен айналысады. Ерікті. Көрмейді, өйткені оның өзіне ұнайды ақыл. А қалған нәрсенің бәрін, а кейбір нәрселерді Алла бізге не істеді? Уақытын қойды. Мысалы қазір біреу айтса, шамнан кейін тіке кетуім керек, құптанды оқып алмайсың ғой сен. Құптанның уақыты кіру керек. Деген секілді. Оның осындай осындай нәрселер бар. Сол үшін Алла Тағала бізге осы ақылымыз шеше алмайтын нәрселерді не істеді? Пайғамбарлар жіберді. Ол құлшылықтың нормасы. Қалай қоямыз оны біз? Қалай шешеміз? Мысалы өздеріңе бір намаз тауы ойлап табыңдар десе, ой, мен жетіп қырып қаламыз біз қазір. Бір өтеді, бір уақыт намаз жетеді. Енді ана жамағатта бір ұстаз уағыз айтып отырған ғой имам жаңағыдай. Жеті қақ көктен Мұсаға жолыққанда, "Мұса, Алла Тағала не берді үмметіне?" деді. "Алла Тағала үмметіме 50 бас намаз берді" деген. "Ой, 50 бас намаз үмметіңе ауыр болды, қайта бар" деп. Қайта барып қайтып келген қанша берді? 25 намаз берді деп. "Ой, 25 намаз үмметіңе ауыр болды, қайтадан бар" деп. Қайтып келе жатқан кезде де қанша болды деп. "Алла үмметіме 5 уақыт намаз берді" деп. "Ой, 5 уақыт намазда ауыр болады, Құдайдан барып тағы да тахфиф жеңілдік сұра" дегенде пайғамбар, "Енді баруға ұялам" деп жаңа десе, ана жамағаттың ішінде бір ақсақал айтады, "Тағы бір мәрте барасау керек" деп. Бізге салсаң со ғой. Ә, бізге салсаң со ғой жаңағыдай. Уа айядахум бил муғжизат ан-нақидат лил ғад. Сөйтіп Алла Тағала енді пайғамбарлар жіберді ғой. Енді ол пайғамбар болып оны қабылдау үшін онда муғжиза болу керек. Мысалы біреу келіп қазір мен пайғамбармын десе сенбейсің ғой сен. Айтасың, сен пайғамбар болдың, қандай белгің бар деген секілді. Әлбетте біз ол қандай белгі көрсетеді қазір сенбейміз, өйткені Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям ол пайғамбарлардың одан кейін пайғамбар, ол не істетсе де, айды екі рет үш рет жарып көрсетсе де, бізді қолымыздан жетектеп айға апарып келсе де, Марсқа апарып келсе де, ол пайғамбар деп қабылдай алмаймыз. Неге? Өйткені Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям хатамин набиин, пайғамбарлардың бірі болған. Уәл бил муғжизат ан-нақидат лил адат. Муғжиза дегеніміз бұл әдеттегі біз істерден тыс нәрсе.
Мысалы қараса, мен әдетте қазір мына жүгіріп кеп, мына шыныдан өтсем, шыныдан ары қарай шықсам не болады ана жерде? Шыны сынып керек та мен ары қарай өтуім керек, дұрыс па? Әдетте солай. Ал егер мен де Алла мұғжиза берген болса, мен мына стенадан ары қарай өтіп кетемін мына шыныдан. Бұл сол қалпы тұрады. Осыны мұғжизат деп айтады. Әдетке тескер дейді. Әдетте мен мысалы адамның ұшуы мүмкін бе? Жоқ. Tam dese bir 2 metrge, 3 metrge kötüyorum mümkün tıptı şiregende. A bırak ol canı bit bir sekirgende 1 kilometrge deyin kötüyorlar. Adetten tıs pat tıs. Demek 12 janağı mucizat. Şimdi ol mucize, bu paygambarlarga berilet mucize var, istidraj var, karamat var, mağuna var, odan kiyin janağı ihana var. Bu meselede inşallah kelesi sabahımızda ötetin bolamız. Subhanak Allahumma bihamdik. Ve neşhedü en la ilahe illa ente ve nestağfiruke ve netubu ileyk. Allahumma inna nes'aluke ilmen nafi'a ve rizqan vasi'a ve amelen mutakabbala. Rabbena amennâ faghfir lana zunubana ve kaffir anna seyyiyetina ve tevfana ma'al abrah. Ya Allah'ım bizi imandan ayıra görmeyi Allah'ım. Ya Allah'ım bizi İslam'dan ayıra görmeyi Allah'ım. Songu dinimizde la ilahe illallah Muhammed Resul özüne iman keltirgen kalime şahadet etken kalda can tapsurumuz nasip. Yelimiz ge xalqımızğa ağızlıq birlik ıntımaq ve alauzlıqtan saqta ay Allah. Ya rahmat alma özünün dinine qarşı çıxıb söz aytıb atqanların jüreklerine hidayet ber. Onların urpaqlarından olsa dinge xizmet qılatın ülken ülken tulğaların şuğun nasip et. Va sallallahu alayhi seyyidina Muhammed va alihi ve sahbihi. Allah razı olsun, hürmet jamaat. Hürmet bolsun.